Біздің қарастыратын есебіміз нөмірі 424, мында бөлшектердің қосындысын табу керек. Енді бөлімдері әртүрлі болған кезде, егер бөлімдері бірдей болса, алымдарын тек қана қоса саламыз. Ал бөлімдері әртүрлі болған кезде, міндетті түрде ортақ бөлімге келтіру керек. Ешқашан бөлімді бөлімге қосу деген болмайды. Бірдей болса да, әртүрлі болса да. Енді ортақ бөлім 45 пен 9-ға бөлінетін ең кішкентай сан, ол 45-тің өзі. 45 9-ға бөлеміз 5, 45-ті 45-ке бөлеміз 1. Мына шыққан сандар толықтауыш көбейткіштер деп атылады. 1 мен 2-ні көбейтеміз, одан кейін 5 пен 7-ні көбейтеміз. Сонда 35 болады. Тең жауабы 45-тен 37. Осылай қалдырамыз. 5 пен 25 бұл жерде 25-тің өзі болады. 25-25-ке бөлем 1, 25-ті 5-ке бөлем 5 болады. 5 жердегі 2 10, 1 жердегі 4 бізде болады 4. Сонда шыққан жауабы 25-тен 14. Енді 6 мен 18-ге ортақ бөлім болады 18. 18-ді 6-ға бөлсем 3, 18-ді 18-ге бөлсем 1. Мына жерде 3 болады, қосылған 7. Сонда 18-ден 10. Енді бұл жерде қысқаратын бөлшек екен, 2-ге қысқарады. 2-ге қысқарту дегеніміз алымын да бөлімін де 2-ке бөлеміз. Сонда 9-дан 5 болады. 18-ді 2-ке бөлсек 9, 10-ды 2-ке бөлсек 5. Мына жерде 42-ні 7-ге бөлінетін сан 42-нің өзі. 42-ні 42-ге бөлем 1, 42-ні 7-ге бөлем 6. Енді 1 мен 19-ды көбейтсем 19, 6 мен 6-ны көбейтсем 36. Екеуін қосатын болсам 55, мына жерде 42. 42-ден 55 деген бұрыс бөлшек. Сондықтан бүтін бөлігін айырамыз. 55-ті 42-ге бөлсек 1 бүтін. 55-тен 42-ні азайтсақ 13 қалдық болады. Сонда 1 бүтін 42-ден 13 болады. Ал мына жерде 32 мен 8-дің ортақ бөлімі 32-нің өзі болады. 32-ні 32-ге бөлсем 1 болады. 32-ні 8-ге бөлсем 4 болады. 1-ді 3-ке көбейтем 3, қосылған мына жерде 20. Сонда тең болады жауабы 32-ден 23. Дұрыс бөлшек осылай қалады. Мына жерде 56. 56-ны 8-ге бөлсем 7. 56-ны 56-ға бөлсем 1. 7 жердегі 3-ім ол 21, қосылған 1. Сонда тең болады 22, мына жерде 56. Мына екеуі де бөлінетін сан, 2-ге бөлінетін сан. Сондықтан біз қысқартамыз. 2-ге бөлеміз алымын да, бөлімін де, 28-ден 11 болады. Міне, осымен 424-ші есебіміз аяқталды.